Петропавл қаласында жекпе-жектен Қазақстан чемпионаты аяқталды. Бұл жарысқа Маңғыстау құрамасы сапында 50 бала өнер көрсетті. Олардың арасында Ақтау, Жаңаөзен қаласы мен Бейнеу ауданының спортшылары бар. Маңғыстаулықтар арасынан 9-а чемпион атанып, жалпы командалық бірінші орынға ие болды. Жекпе-жек ұлттық спорт мәртебесіне ие. Соңғы жылдарда бұл спорт түріне балалар мен жастар арасында қызығушылық арта түскен, оған жарыстардың жиі өтуі десеп болып отыр. Петропавл қаласында өткен жарыста Айса Сәрсенбай 55 келіде жеңімпаз атанды. Оның жаттығу залына келгеніне бір-ақ жыл және бұл оның алғашқы жарысы. Бапкерлердің нұсқауын орындай білген ол тұғырдың ең биік сатысынан көрінді. Мен екі жекпе-жек өткіздім. Бірінші жекпе-жек Ақтөбе қаласының баласы шықты. Әрине қиын болды. Екінші бой Алматының баласымен шықтым. Менде екінші бой ұпаймен өттім. Ал 44 келіде алаңға шыққан Ғазиз Мұрат та жарыс жеңімпазы атанды. Екі жылдан бері спорттың осы түрімен тұрақты айналысып келеді. Ғазиздің бұл алғашқы алтыны. Бұған дейінгі жарыстарда бақ сынағанымен жолы болмаған. Оған жеребе қарсылас етіп маңғыстаулықтарды кезіктірген бір залда жаттығатын спортшылар өз топтарында үздік шығып финалда кездескен. Бірінші бойымда Бейнеу баласымен шықтым. Оны 20 секундта финалда осы жекпе-жекке қатысатын досыммен бірге шықтым. Оны екінші раундта рычаг әдісімен аттым. Екі айдай дайындалдық. Соның нәтижесінде бірінші орынға ие болдым. Ақтаулық 20 спортшыны бастап барған федерация президенті Арман Әбділда шәкірттерінің алаңдағы іс-қимылымен жеткен жетістіктеріне риза. Өйткені бұған дейінде маңғыстаулық жекпе-жек шеберлері жалпы командалық есепте бірінші орын алған. Биыл да сол биікті сақтап қала алды. Маңғыстау команда есеппен бірінші орынға енді өте қуанышты. Чемпионат Қазақстанда бұдан 2 жыл бұрын Петропавл қаласында жастар мен жасөспірімдер арасында тағы да бірінші орын алғанбыз 2 жыл бұрын. Енді бұл жолы тағы да бірінші орын алып кеттік. Енді барған кезде опять вы Маңғыстаусыз деп тұр ғой енді. Жекпе-жектен Байқоңыр қаласында жастар арасында ел кубогы мен Риддер қаласында ересектер арасында ел чемпионаты өтеді. Енді маңғыстаулық жекпе-жек шеберлері соған әзірлікті күшейтпек. Ақсындар Табылдар, Ролан Аметұлы, Каспи Ақпарат.